Қазақстан халқына қоры қаңтар оқиғасында жапа шеккен азаматтарға 7 миллион теңгеден аударады. Атаулы көмек қаза тапқан әскерилердің және кедейсі құрбан болған бейбіт тұрғындардың отбасыларына беріледі. Ауыр жарақат алған әскери қызметшілер мен жараланған балалардың отбасыларына да 3 миллион теңгеден аударылады. Осы және өзге мәселелермен бөліскен қор мүшелері жаңа жобалардың жүзеге асырылып жатқанын да ескертті. Олар арқа бұлшықет атрофиясы, арфандық дертіне шалдыққандарға ең қымбат дәріні сатып алу мен сал ауруымен ауыратын науқастарға да көмектеспек. 3-4 өңірлерде осындай орталықтарды ашып, жалпы осы жылда 200 баланы осындай спортқа шақырып, денсаулықтарын реттейтін осындай қамтатын орталықтар көмектесіп ашсақ па деп жоспарлап отырмыз.